Сәлеметсіздер балалар, қалдыңыз қалай? Бүгін бізде тип түрі темір жолдағы темір жолдың көлігінің тип түрі жұмыстарының технология процесі пәнінен номер 6 тәрбие сабақ болады. Бүгінгі сабақтың тақырыбы құю фронтының есебі. Сіздер көрмей тұрсыңдар ғой, қазір құрамын. Күте берем, постоянно күтем. Құю фронтының есебі. Кішкене үлкейтейік. Жазуға жеңілеміз. Бісміллә деп бастайық. Темір жолдың жол телімде құйылатын фронты құю құрылысымен жүргізеді. Эстакада фронтының ұзындығы L-F-U. Ол сумма NCS-ның көбейтілген NCU-ға. Онда NCS бір уақытта құйылатын, төгілетін әртүрлі типті цистернаның саны, L-SU әртүрлі типтің цистернаның ұзындығы метрмен анықталады. IT дегеніміз ол бізде 1,2. Топтардың цистернаның типтік саны. Кешіріңіз, мынаны сөндіріп тастайыншы. Сөндіріп тастадым. Егер сұйық мұнай өнімін құю тек қана маршруттық өндірісте, онда мұнай базасы үшін қажетті эстакада саны қажетті эстакада саны. Онда бізде NMS көбейту T-мау бөлінген 24-ке көбейтілген 60-қа. Мұнда NMS тәулік құйылған маршруттың саны, T-мау тарту және жиналыс есебі эстакада маршруттарын алатын уақыты. Құю маршруттарының саны жылдық жүктің қайта өңдеуге мұнай базасы мұнай өнім құю ағызу бойынша есептелінеді. NMSB қалай табылады? Ол К1 көбейтілген К2-ке көбейтілген Q өнімділік бөлінген 365-ке көбейтілген Ж-ға. Мұнда КГ дегеніміз жылдық жүктердің қайта өңдеуге мұнай базасы, Ж дегеніміз бір маршруттық жүктің салмағы. К1, К2 мұнай өнімдік келуі мен тәуліктің тартылатын цистерна теңдестік коэффициенті. Эстакада маршруттық ұзындығы Т-әулік, ТТ қосылған Т жалпы қосылған Т жиналақты. Мұнда ТТ дегеніміз эстакадаға цистернаны тарту уақыты минутпен саналады. Т жинақты эстакада цистерна жинақтау уақыты, ит жалпы дайын және қорытынды операция есебімен құю немесе құюға қажетті уақыты минутпен саналады бәрі. Цистерна сұйықты жүкті қоятын ағызу уақыты. Т құю N саны сайын 60 ол бөлінген бәрі 60-қа көбейтілген В ортқа и сумма FZX-қа. Мұнда сайын бір типті цистернаның сиымдылығы N саны топтағы бір типті цистернаның саны. F деген бір типтігі құбырдың көліне қимысының ауданы, Z деген параллельді пайдаланған бір типтігі құбырдың саны, X деген мұнай өнімінің тығыздығы, V деген құбырдағы мұнай өнімінің қозғалыс орташа жылдамдығы. Цистерна құйылған жалпы уақытта. Т жалпы дегеніміз қалай табады? Ол Т дайын плюс Т құю плюс Т қорт. Мұнда Т дайын деген дайындық операция саны уақыты. Люкті ашу, шлангты толтыру, бір цистерна 2 минут қабылданады. Т қорт деген қорытынды операция уақыты, шлангы жинау, сұйықты өлшеу, люкті жабу және тағы басқа. Қорытынды операция уақыты бір цистернаға 12 минут қабылданады. Цикл іс әрекеттегі көтерім көлік машиналардың қажетті саны анықталды. Жүктерді немесе тасымалдау машинаның
түйе түсіру пайдалану саны машина өнімділігімен қайта өндірілген жүк айналым күшін анықталады. N дегеніміз ол q өнімділігін бөлінген q жылдық өнімділігі. Онда M дегеніміз машинаның саны, q жыл өнімділігі машина жылдық пайдалы өнімділігі. Машина техника өнімділігі өркен анықталады. Q технический плюс Q теоретическое Т ауық Мұнда Q это бөлінген PS бөлінген PN-ға жүк көтерімділік пайдалану коэффициенті. PS, PN дегені жүктің нақты массаны сәйкес машинамен ала жүру және оның номиналды жүк тиімділігі тонна алады. Т ау дегеніміз ол ауысымның ұзақтығы. Машинаның пайдалану жүк көтерімділігі сияқты пайдалану өнімділігі уақытты есептейді. Уақыт бойынша пайдалы коэффициент. Тәулікті КВС Т бөлінген 24-ке, жылдық КВГ Т бөлінген 365-ке. Тәулікті пайдалану өнім Q тау деп алынады. Ол тонна тәулігіне жылдық пайдалану өнімділік Q жылдық, ол тонна жылына формула бойынша анықталады. Тау дегеніміз ол Q теоретическое көбейтілген Т ұзындыққа NAS КК-ға 2 тәулікке. И тура сол Q жылдық, то есть Q теоретическое көбейтілген Т ауға көбейтілген NAS-ға и көбейтілген КК-ға көбейтілген К жылға 365-ке. Машина циклдік әрекет үшін бағында және консольдық крандар айналы және бірінші жұмышты жүктергіштер теориялық өнімделеді. Q теоретический табу үшін біз 3600-ді көбейтеміз ға бөлеміз ТЦ-ға ұзындыққа. Мұнда ТЦ жүк өлшемі метті алынған көлің келесі жүкті алынғады дейін операция орнау кетуге уақыттың жасыл машинасына цикліні ұзақталынады. Бөлек операция орындау машина үшін оларды кейбір бір уақытын өндіріс есебін және уақытын көмекші операция шығарылу қосымша орындау үшін машина уақыты цикл құрылады. ТЦ дегеніміз Т1 қосылған фи сумма ТИТ қосылған ТН. Мұнда ТИТ деген Т1 дегеніміз бірге жатпайтын анықтау жүктердің уақыты, фи деген уақыт бойынша бөлік берілген операция циклі есептік коэффициенті. ТЦ-ні біз талай рет таптық, ол мұны тағы да мысалға бағдаған кран, мосттық яғни екі бағдаған кран штабелері үшін ол ТЦ ТЗ қосылған Т нулевой қосылған фи, скобочка ашамыз, ТНТ бөлінген ВТ-ға, қосылған ТЛТ бөлінген ВТ-ға, қосылған ТЛК бөлінген ВК-ға, и қосылған 2 НК бөлінген ВК-ға. Почему-то мен бәрі екіні Т деп тұр. Кешіріңдер. Мұнда ТЗ и Т0 жүктердің түрі мен жүктас құрылысын сәйкес. Білім кетту және үлеуге дейін уақытты. Фи нулевой 0,85 деп аналысыз. Так, енді пайдаланған әдебиеттерге келіп беру. Так, мұнда Бекжановтарды аласыңдар. Технология механико-погрузочно-разгрузочных работ, сосын Тимошинді оқуға болады. Погрузочно-разгрузочные путевые машины деп. Содан кейін схема автоматизированные склады. Сұрақтарды енді қоямын сізге. Сұрақтар. Так. Сұрақтар. Міне. Так. Машина. Тип. Так, түйе түсіру майдалған маневрлік құралдар. Типтік және дара жобалау. Міне, екі сізге өзіңізге сұрақтар. Сонымен бүгін бітті. Бәріңізге рахмет. Назарыңызға рахмет. Видеоға лайк қойып, сау болыңыздар.